Өнер хроникасы бағдарламасынан көретіндеріңіз. Дәстүрлі өнердің дүлділі Рамазан Стамғазиевтің көңілі неге толмай жүр? Телеэкранда кімнің қаншама жүлдегерлердің есімдері шығып жатыр, қанша жас буын қосылып жатыр, осының бәріне қазіргі идеологияда Қазақстанда осын дәріптеу жағы өте кемшілік артта қалып жатыр. Жастардың төл туындыларымызға қызығушылығы қандай деңгейде? Оған сен тыңда мына терме өсиетті деп отырғыза алмайсың. Ол өзі соған жүре келе кейін іздеп тыңдайтын болады. Ұлттық өнерге сұраныс бар ма? Қолына қара қобызы мен жаңағы сырнайын домбырасын алып жүрген жігіттер көбіне елдің сұранысына ие болды осы күнге дейін. Алатау дәстүрлі өнер театры көрерменге не әзірлеуде? Толығырақ бірер секундтан соң. Еліміздің руханият тұрғысында мақтан етер бай мұрасының бірі дәстүрлі әндер. Музыка зерттеушілерінің айтуына қарағанда, халқымызда 5000-нан аса күй, 12000-ға жуық ән бар көрінеді. Бұл қазақ әншілік өнерінің сан ғасырлық даму тарихы бар екендігінің бірден бір айғағы. Ұлттың болмысы дәстүрде сақталған. Қазіргі таңда біз осы төл өнерімізді ұлықтап жүрміз бе? Атадан балаға мирас болып қалған құндылығымыз қаншалықты сұраныста? Жастардың ұлттық өнерге деген қызығушылығы қандай деңгейде? Аталған сауалдарға жауапты дәстүрлі ән өнерін барынша насихаттап жүрген дүлділдермен бірге талқылайтын боламыз. Назарыңыз бізде болсын. Өнер өлкесіне олжа салып, Дариға Дәурен әнімен жүректі тербеткен Рамазан Стамғазиевті танымайтын қазақ жоқ. Халық музыкасының насихатшысына айналған өнер иесі дәстүрлі әндерді дәріптеген шараларға үнемі мұрындық болып, игі істердің басы қасында жүреді. Баяғыдай емін-еркін облыс-облыс аудандарға концертке барудың бәрі тыйылған. Жаңалықтарымыз тек қана сол мынау жан-жақтағы оқу орындары менен, жоғарғы оқу орындары менен, мәдениет ошақтары менен, мәдениет сарайлары менен, кітапханалар менен көбінше мынау онлайн форматта кездесулер күтіліп тұр алдымызда көптеген. Содан кейін биылғы жылғы Мұқағали атамыздың 90 жылдық үлкен мерейтойы тұр. Жамбыл атамыздың 175 жылдық мерейтойлары тұр. Осының бәрі де қазіргі кезде жоспарлы түрде үлкен-үлкен концерттер, кездесулер бәрі дайындалып жатыр. Бірақ болашақта көреміз оны бәрі. Оның бер жағында жаңа оқу жылымыз басталып жатыр. Жақсы-жақсы талантты балалар келіп жатыр биыл оқуға. Қуанып жатырмыз. Мынау осындай заманда қолына қара домбырасын ұстап, қарт қобызын ұстап, жетегенін алып әдемі сонау көнеден келе жатқан сарындарды көмейіне жинап келіп жатқан жыршылар, термешілер, осылардың барлығын жас буынның лебін көріп қуанып отырмыз. Дәстүрлі ән өнеріне әрбір қазақ құлақ түреді. Айтушыдан тыңдаушы мықты болсын деген сөз айтушының емес, тыңдаушының орнын анық көрсеткен. Онсыз өнер жетім қалады. Қазақтың ұлттық болмысын, өткені мен бүгінін танытатын саф өнерге қазіргі таңда сұраныс қандай? Енді сұранысты осы карантин басталғанда белгілі болды ғой. Көбінше әлгі үлкен сахнада көріп жүрген болмысы сол сахнадан түспей соның шектеуінде ғана ән айтып жүрген көптеген әншілерге қарағанда қолына қара қобызы мен жаңағы сырнайын домбырасын алып жүрген жігіттер көбіне елдің сұранысына ие болды осы күнге дейін. Өйткені шағын отырыстар, шағын кездесулер, шағын авторлық кештер бола ма, осының бәрінде жаңағы өзің айтып отырған біздің өкшемізді басып келе жатқан жастар сол қара домбырасыменен өлең айтып шықты. Әрине сұранысқа қазақ тұрғанда, қазақ деген ел тұрғанда, қазақ деген ұлттың топырағында тұрғанда ұлттық құндылық осы бір көне сарындарменен халық әні, халық композиторларының бізге жеткен көптеген дүниелер жоғалып кетеді дегенге аузымыз бармайды, оған көңіліміз де сенбейді. Өйткені күн өткен сайын қазақ өз керек дүниесін тауып алып жатыр қазір. Сұхбат барысында Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі дәстүрлі өнерді дәріптеп жүрген өнерпаздарға қолдау көрсетілмейтіндігіне көңілі көншімейтінін айтып өтті.
біздің осы қаншама жастарымыз оқу орнын бітіреді, қаншама жастарымыз Қазақстан бойынша бәленбай байқаулар өтіп жатады. Осының бәрі телеэкранда көрсетілмейді. Телеэкранда кімнің қаншама жүлдегерлердің есімдері шығып жатыр, қанша жас буын қосылып жатыр, осының бәріне қазіргі идеологияда Қазақстанда осыны дәріптеу жағы өте кемшілік артта қалып жатыр. Болмаса кейбір Россияда бола ма, басқа жерде бір халықаралық деңгейде бір нәрсе өтіп жатса, жаны қалмай талқылап, осы мамандары ортаға кірісіп, арнайы хабарлар арнап, кейіпкерлерін шығарып, соның кемшілігін талдап жатады ғой. А біздерде де сондай өзіміздің ұлттық құндылыққа келгенде біз кейін шегініп кетеді. Әйтпесе соншама конкурстан, мысалы, біз енді ана Димаш демей қояйық, республика көлеміндегі шығып атқан жастарымыз. Ол енді шынымен де біздің жастар. Ол біздің өкшемізді басып келе жатқан жастар. Қаншама байқаулардан бас бәйгін алып, қаншама еңбектеніп, жаңа буынның шығып атқанын орта ғана біледі біздер. Ал оны соны дәріптейтін мәдениет басқармасы бола ма, жаңағы мәдениет министрлігі бола ма, болмаса болып жатқан жердің өзі ұйымдастыруымен бола ма, экранға шығару керек қой. Кім келе жатыр біздің? А көбіне мысалы осындай сұрақ келеді, сіздерден кейін кім бар дегенде. Ал енді былай қарасақ, толып жатқан біздің шәкірттеріміз бар. Ана Моңғолиядан да, Қытайдан да келіп жатыр жастар. Біздің облыстарымыздан Марқан мектебі, Жетісу, Батыс, Тиіс, Алтай, Тарбағатай, Маңғыстау мектептердің өкілдері, қаншама жастарымыз шығып, талқан шығарып, қаншама байқаудың лауреаттары атанып, қазір сахнада келе жатыр. Ал оларды қалып білмейді. Сондықтан біздегі қазіргі көңіл тоймайтын жағдай осындай. Иә, қазіргі таңда дәстүрлі өнердің дамуы қарқынды десек те, түйіні шешілмей жүрген түйткілді мәселелер жеткілікті. Бұған нені жатқызасыз? Екінші мәселе біздерде осы оқу бітіріп жатқан балалар қайда кетіп жатыр, қайда жұмыс орналасты, қай жерде олар тірлік етіп жатыр, осыншама тер төккен, осыншама еңбек төккен, осыншама мемлекеттің қаржысы шыққан дүние қайда кетті деп есеп беріп жатқан адам жоқ. Қазір біз әбден дағдыланып алғанбыз, өтірік информация жаңағы есеп беруге, өтірік орнымызды қағазбен толтыруға, орнымызды жауап уақытша өмір сүретін сияқты бір бірін-бірін жауап кетіп, әйтеуір кетіп жатыр. Бірақ шын туайтына келгенде олар қайда? Осы мәселені мысалы ойланып жатқан адам жоқ. Көбінше осы мысалы Алматыда жалғыз театрымыз бар, Алатау дәстүрлі театр. Сонда шамалы бір асық кетсе 6-7 бала ілінер, әйтпесе қалғаны қайда кетті? Облыстарға барды. Облыстарға кейде біз хабар салып отырсақ, орын жоқ. Мысалы филармонияда концерттік бірлестіктерде орын жоқ. Әрине штат бөлу керек қой, жастарға көңіл бөлу керек, жастарға орын беру керек десеңіз. Оларды баяғы министрліктен арнайы штаттар бөлініп отырып, олар барған күннің өзінде жаңағы молодой специалист дейді ғой, жаңағы соларға жағдай жасау керек. Осы шағы бізде әлі қалды сол күйінде. Сондықтан айта берсек әңгіме көп кемшілік жағынан. Ал біз өзі тәубашыл елміз ғой, өзі әріптің артын күтетін, болмаса бір нәрсеге сол ақ жағалы жоғарыға қарап отыратын адамдар емеспіз. Күйт-күйттеп өзінің жанын бағып, өзінің әнін айтып, халықтың көзіне түсіп, халықтың көңілінен шығып, баяғы сал-серілердің дәстүрімен келе жатқан жағдаймыз. Ал жастардың төл өнерімізге деген қызығушылығы қаншалықты басым? Біздегі Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясына келіп жатқан балаларды қараңыз санын, болмаса Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваторияға келіп жатқан балалардың санын қарап көріңіз, болмаса анау Астанадағы бұрынғы Шабыт университетіне келіп жатқан жастарды қараңыз. Бәрі осы қазір қолына сол домбырасын құшақтап, сен тұр мен атайын деген жастардың дүркіреп шығып келе жатқанын байқағанды ойлайсың. Жоқ, жыл сайын қосылып жатыр. Мысалы, бір орынға 10 бала таласу деген ол үлкен нәтиже ғой. Оны біреулер құлағынан сүйреп, біреу желкесінен ұрып келіп жатқан жоқ. Жүрек қалауымен келіп жатыр бәрі. Ал енді колледжге келіп түсіп, колледжді тәмамдап, колледжге оқуға түсіп жатқан балалардың әңгімесі тіпті бөлек. Рамазан Стамғазиев осы уақытқа дейін талай жас өнерпаздарды қанаттандырып, ұстаздық жолында аянбай қызмет етіп келеді. Еңбек жолыңыз неден басталған еді? Оқуды бітірдім. Алматы облысы Кеген ауданында, Шырғанақ ауылында бітірдім 84-ші жылы, өткен ғасырдың. Мен сол 84-тен 85 бір жыл аралығында мені диплом жоқ, бірақ
Оғанғы дейін менің аты жөнім облысқа шыққан әнші бала атанған кезіміз. Мені ауданда, Кеген ауданда музыка мектебінің музыка пәнінде сабақ беруге шақырған бір жыл. Ең алғашқы. Бұл енді менің жаңағы тырнақалды алғашқы педагогикалық жолым мұғалімді. Ал енді одан кейін жаңағы әскерге барып келіп, одан кейін жаңағы үлкен сахнада жүріп, ой тоқтатып, соның кейін 1992-93 жылдары ұстазым мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Қазақстан халық әртісі, профессор Қайрат Байбосынов ағамыз, мына эстрада цирк, ол кезде студия болған, қазір Жүсіпбек Елебеков атындағы колледж, осы жерге мұғалім қып шақырды. Содан бастап, мен әлі осы күнге дейін бір жағы әнші, екінші қыры, мынау мұғалім болып қызмет істеп келем. Шәкірттеріңізге қандай талап қоясыз? Алғашқы талабым ол, сен кім болсаң, әнші боласың ба, ақын боласың ба, көсем боласың ба, шешен боласың ба, ғалым боласың ба, әулі боласың ба, патша боласың ба, содан биік тұратын, бірақ нәрсе бар адамгершілік деген. Адам алдымен әнші адам болу керек. Адамгершілігі мықты болу керек. Оның күйін барып, өзінің жаңа таңдаған мамандығы бойынша жолға түсу керек. Талабым осы. Екінші талабым, ол енді менде болған, балаларыма да айтам. Сен үшін мұғалімің және ата-анаң ұялмау керек. Сен үшін. Керісінше менің ұстазым, менің жаңағы шәкіртім, менің ұстазым деп ортада үлкен бір қуанатын, айта жүретін, үлгі болып тұратындай жағдайға жеткізу керек. Осы нәрсені мен шәкірттерімнен талап етемін. Ал енді өтірік айтпау, әлгі біреуді алдамау деген ол енді ата-анадан бесік тәрбиесінен келе жатқан әңгімелер. Жалғаса береді. Рамазан Стамғазиевтің айтуынша, өнерлі, рухты, саналы жастар барда, дәстүрлі ән өнері ұлтпен бірге біте қайнасып, мәңгі жасай бермек. Болашақ елестететін көп нәрселер бар, өйткені жастарымыз өте мықты біздің. Қазір бағанаға айтып отқан ғылымға түскен жастарымыз көп. Қазір магистратура, докторантураның алдын бітіріп отқан жастар бар. Бізде дәстүрлі өнер саласында. Бізде әлгі кезіндегі алмалы төкпелі заманда көптеген дүниемізді жоғалттық. Көптеген дүниенің теріс бағыттады, өтірік тарихтар жазылды. Осының бәрін артына шам алып түсіп атқан жастар бар. Бұл ғылым деген нәрсе өте керемет. Сол ғылымға қарай бұрылған, өнерге қарай бұрылған адам жастарға, өнерпаздарға қарағанда болашақ даңғыл. Әлістейтін шаруа шаршы дейді. Кезіндегі мысалы адам сотталған, сөз сотталған, ән сотталған замандағы кеткен әндер, өнер қайда кетті. Болмаса анау ашаршылық, болмаса басқа-басқа кездердегі ауып, төк, ар жақ, бер жаққа көшкен ел, адам ғана көшкен жоқ, салт дәстүр біздің ән күйі, барлық арбер шайқалып кетті, сондағы жоғалған дүниені қалыпқа келтіру үшін қазіргі кезде еңбек төгіп отқан орта бар. Сондықтан олардың болашақ өте зор. Өте зор, олардың ізденісі, олар кейде әнді тыңдап отырып, жырды тыңдап отырып, қисаларды тыңдап отырып, термелерді тыңдап отырып, жан-жақты бір әңгімелер, аңыз әңгімелер, аңыз күйлер тыңдап отырып, ойлайсың шіркін ай бұл қазақ, қазақ екен ғой. Осынша дүние, шындық деген дүние жоғалмайды екен ғой. Әлгі Жауһардың сынығы да жауһар дейді ғой. Жоғалмайтынына көзің жетеді. Сондай дүниелерді екшеп алып келген кезде соған қызмет жасайтын орта бар. Сонымен өмір сүретін қазақ деген ел бар, оның ұрпағы бар. Өлмейді ешқашан дәстүрлі өнер. Тарихы тереңге жайылған дәстүрлі ән өнерінің ерекшелігі неде деп ойлайсыз? Ерекшелігі дәстүрлі әндер ол жай ғана ән емес, оның кіндігі тарихқа байланған. Біз алдымен әлгі өткенді білмей болашақты болжауға болмайды деген әңгіме бар ғой тәмсілді. Сондықтан өткенді білу үшін әнді іздесең, әннің тарихын іздесең. Тарих ол адамның өмірі, қазақтың өмірі, салт дәстүрдің өмірі.
Біз жай ғана жеткеніміз жоқ қой. Түйенің қолы аттың жалында жүрген ел болғанбыз. Сыбызғымен де ән айтып, елдің қайғысын бөлісіп, домбырамен де, қобызбен де, қылқобызбен де. Рамазан Стамғазиевтің пікірімен белгілі әнші Алма Аманжолова да келіседі. Нан илеп жатса да аналарымыз өзінің үгайына салып жатады, илегайына салып жатады. Е? Бесік тербетсе де мысалы. Енді рэпті айтып отырмайды ғой қазақтың келіншектері. Е? Әйтеуір бір қазақтың әнін айтып отырады ғой. Сол сияқты ол құлаққа, құлақтан сініп, бойдалып, жүрекке жеткен ол ешқашан сіздің ұрпағыңызда да солай болады ол. Ол өйткені қанмен келетін дүние. Ол солай қалыптасқан. Оны тек дамыту керек. Ерекшелігі сол оның өміршілігінде. Өміршең. Ол өлмейді ешқашан. Қазір туып, ертең өлетін әндер өте көп. Ал енді қазақтың дәстүрлі әндері, төл өнері ешқашан өлмейді. Қазақ барда, қазақтың домбырасы, ұлттық аспаптары барда, қазақтың дәстүрлі өнері ешқашан өлмейді. Оның бар сыры сол өміршеңдігінде. Оның ерекшелігі сол. Онда ерекшелігі болмаса, мен мұнда отырмас едім. Дәстүрлі ән өнерінің бүгінгі тынысы туралы сөз қозғалса, Алма Аманжолованың есімі бірінші аталуы заңдылық. Ұлтымыздың төл өнерін насихаттап жүрген күміс көмей әнші бүгінде Алатау дәстүрлі өнер театрында абыроймен еңбек етіп келеді. Демалыс уақытында өнер есінде біраз шығармашылық жаңалықтары жиналып қалған тәрізді. Көп рахмет, Хит ТВ арнасы, көрермендеріңіз көп бола берсін. Жағымды жаңалықтар Аллаға шүкір болып жатыр. Өнер сүйер қауымға мен Алатау дәстүрлі өнер театрында қызмет етіп жүргенім мәлім шығар деп ойлаймын. Сондықтан да осы біздің театрымыздың биыл 5 жылдығы ашылғанына 5 жыл болды. 5 жыл өте көп болмаса да, бірақ та бәрі де кішкентай баспалдақтан басталады ғой. 5-ші маусымымызды Мұхит Мералыұлы атамыздың 175 жылдығына орай Иран Ғайып ағамыздың жазу желісі бойынша музыкалық драма Ән Мұхит музыкалық драмасы қойылымымен ашылады 5-ші маусым. Соған бізде қазір қызу дайындық болып жатыр. Енді Мұхит атамыз көбінесе батыс өңірінің тумасы болғаннан кейін әндері сондай ерекше кең диапазонды және домбыра қағысы бөліктеу болып келеді. Өзім Жетісу өңірінің әншісі болғаннан кейін мысалы батыстың әнін біз көп айта бермейміз, қызығып тыңдаймыз, бірақ та өзіміз ән мектебіміз бөлек болғаннан кейін ол әндерді тыңдағанымыз болмаса айта бермейтін едік. Бірақ та мен осы соңғы концертімде, кешімде халық әні Ақжайықты айтқанмын. Және осы Ән Мұхит спектаклінде егде әйел ролін осы жәрменкеде Мұхит атамыздың Көкжарын орындаймын. Көкжар деген батыс өлкенің әншілерінің өздері ауырлау ән, қиындау ән деп айтады. Енді аманатқа қиянат жасамай режиссер өзімізге тапсырғаннан кейін жақсылап шығарып, домбыраға да салып, ансамбльге де салып, Алла қаласа көрермендерге ұсынайық деп отырмыз. Алма Аманжолова үшін Алтынбек Қоразбаевтың шәкірті деген атты абыроймен алып жүруден биік мәртебе жоқ. Ұлағатты ұстаздың аманатын арқалаған шәкірт қазақтың саф өнерін өрістетіп, бабалардан мирас болып қалған мұраны жас ұрпаққа жеткізу жолында тер төгіп келеді. Эстрада мен дәстүрлі ән өнерін қатар алып жүрген Алма ханымның өнер жолын таңдауына кім себепкер болды? Себеп өзіміздің ұлттық аспабымыз домбыраға деген махаббат. Домбырамен салған әндерге махаббат. Енді домбырамен айтқан әнші міндетті түрде дәстүрлі әнші болу шарт емес. Басқа да жақсы-жақсы әндерді домбыраға салып айтуға болады. Заманауи әндер де келеді. Тіпті шетелдің классикасында орындауға болады домбырамен.
мен енді о бастан өзімнің ұстазым Қазақстан халық әртісі көкеміз Алтынбек Қоразбаевтың әндеріне махаббаттан оянды десем болады, қазақ музыкасына деген махаббат. Көкемнің әндерін домбыраға салып үйренгеннен әрине басқа да сосын әндерді үйрене бастадым. Кенен атамыздың әндері, қазақтың халық әндері, одан кейін енді Жүсіпбек Елбеков атындағы цирк колледжіне мысалы түскеннен кейін ол жерде халық әні кафедрасына түсесің. Ол кезде кафедра меңгерушісі бізде осы дәстүрлі әндердің негізін қалаушысы өзімнің ұстазым Қайрат Байбосынов ағамыздан Біржан Ахан серлердің әндерін әрине үйренумен боласын. Сөйтіп-сөйтіп дәстүрлі әнші деген енді атқа ие болдық, дәстүрлі әнші. Ал басында жалпы сахнада көбінесе мен Алтынбек Қоразбаевтың әндерін орындап жүрдім. Енді қазақтың төл өнері ол ұлттың болмысы. Қазақтың әніне қарап, күйін тыңдап, қазақтың тарихын білуге болады. Сол кездегі халықтың әл-ауқатын білуге болады. Меніңше кез келген мемлекеттің өнеріне, дәстүріне қарап, ол халықтың қандай екенін білуге, біліп тануға әбден болады. Сол сияқты біз мысалы шетелдік көрермендерді оларға еліктеп шашымызды жайып, жартылай жалаңыштанып, жұлқынып әні айтып оларды біз таңғалдыра алмаймыз. Біз өзіміздің болмысымызбен, инабаттылығымызбен, қазақтың дәстүрлі өте әдемі киіммен, үкісімен, бөрігімен, шашпауымен, сырғаларымен ғана таңғалдыра аламыз. Өзіміздің қанымызға сіңген дәстүрімізбен, төл өнерімізбен ғана оларды тамсандыруға болады деп ойлаймын. Және де өзіміздің осы төл өнерімізді таңдаған біраз әріптестеріміз талай шетелде дәл осы қалыппен ғана таңғалдыра алды. Әр ұлттың өзінің өзгешелігі болады. Біздің өзгешелігіміз біздің төл өнерімізде. Алма Аманжолованың айтуынша, әнші мен халықтың арқасында төл өнеріміздің тынысы тарылмай, кеңінен қанат жайды. Біздегі жастардың өзі, мысалы, кезінде біз осы дәстүрлі өнерді эстрадамен болса да сәл жастарды қаратайық деген мақсатпен қазақтың эстрадасын негізін қалаушыларымыз деп айтсам, мен енді оны айтуға қорықпаймын. Біздің толқын осы Ақбота Керімбекова, Досымжан Таңатаров, Тоқтар Серіковтер, кейінгі мынау Музарт Мейрамбектер, Саят Медеуов, осы барлығымыз замандаспыз. Осы қазақ эстрадасына біз өзгеше леп алып келдік. Жамбыл Кененнің халық әндерін бәрін эстрадаға салдық. Бояуын бұзбай. Сөйтіп соның арқасында қазір мысалы жастардың сөзін тыңдасаң, сіздердің әндеріңізді тыңдап, ұлттық өнерге махаббатымыз оянып, қолымызға домбыра алдық дейді. Яғни біздің ең негізгі мақсатымыз орындалуда. Бізді де енді қазіргі жасап жатқан туындыларымызды, кештерімізді көріп, мен ойлаймын, осы 500 көрерменнің ішінде 5 адам ертең жақсы әнші, жақсы күйші болып кетсе, ол жаман емес деп ойлаймын. Біздің мақсатымыз сол. Өнер дегеніміз қай заманда да ұлтпен бірге жасасып дамып отыратын күрделі үдеріс. Сол процестің басында ұлттық өнер десе, ішкен асын жерге қоятын жандар тұрса, ән өнерінің бұлыңғыр тұсқа бұрылмайтынына біз де бек сенеміз. Қос шектің бірін қатты, бірін сәл-сәл кем бұра. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра демекші. Ұлттық өнерімізді ұлықтау біз бен сіздің қолымызда. Балалық шақтан бері танысты. Уақыт сынынан өткен
игі дәстүр. Ақсайынан. Thank you.